Ассаламу алейкум жігіттер, менің атым Алихан және YouTube желісіндегі ең жігітше арнаға қош келдіңіздер дегім келеді. Егер экранның алдында отырған жас қыз келіншектер, апа сіңлілер, немесе оларға ұқсаған ер адамдар бар болса, сериалдарыңызды көріп, шайларыңызды ары қарай іше беріңіздер. Өйткені бұл видеода сіздерге пайдалы ештеме жоқ. Бұл канал нағыз еркектерге арналған. Және талқыланатын мәселелер де тек еркектерге қатысты. Ал енді бәрі кеткеннен кейін жігіттер, өзіміз отырып шай ішейік демекші. Көтерім келген мәселе ол иіс суы мәселесі. Иіс суын қалай дұрыс қолдану керек, қалай дұрыс таңдау керек деген сұрақтарға осы видеода нақты жауап беремін. Жігіттер, төрлетіп жайғаса беріңдер, біз бастаймыз. Қысқасы жігіттер, иіс сулары жайында білуге тиісті үш мәселе бар. Біріншісі, иіс сулар сапасы жағынан үш түрге бөлінеді. Біріншісі масс-маркет. Олар сапасы және бағасы жағынан өте төмен иіс сулар. Олар құйылмалы да, дайын түрде де сатыла береді. Кез келген жерде сатыла береді. Жер асты өтпе жолдары, базарлар, үлкен сауда орталықтарында сатыла береді мына Eiffel, Zara, Bershka сияқты брендтер. Оларға мына Oriflame, Avon деген сияқты сетевой маркетингтің продукциялары да жатады. Бұнда иіс суларын қолданбау сізге байланысты. Мен жеке басым қолданбаймын. Және сіздерге де жігіттер капец тема алыңдар деп айта алмаймын. Екінші сапа ол люкс парфюмерия. Ол мына әлемге әйгілі Christian Dior, Tom Ford, Gucci деген сияқты тігін үйлерінің парфюмдары. Олар сапасы жағынан өте мықты және бағасы да біз білетін мына масс-маркеттің Oriflame'нан әлдеқайда қымбат. Өйткені бұл хош иістің өндіруіне өте үлкен қаражат жұмсалады. Үлкен қаражат неменеге жұмсалады дейсіздер ғой? Хош иістің құрамындағы құрамдастар, маркетингі бар, раскруткасы бар, жарнамасына түсетін мына Мэтью МакКонахи, Джуд Лоу деген сияқты Голливуд актерларының гонорарлары бар, пайда табысы бар. Бұндай иіс суларын әрине алуға болады және алу керек. Өзім де осыларды қолданамын. Бірақ бұндай иіс суларын мезгіліне қарай дұрыс таңдай білу керек. Және де кез келген жерден алмау керек. Брат, дүгиян көрмедің ба? Оригинал аэропорттан алдым. Дос бала шығарып берген ғой көбісіне. Үшінші сапа нишалық парфюмерия. Иіс сулар әлемінің патшасы саналатын хош иістер. Олар алдыңғыларға қарағанда әлдеқайда ерекше және көпшілікке арналмаған. Бағасы көпшіліктің қалтасы көтере алмайтындай өте қымбат. Өйткені олардың құрамында тек табиғи құрамдастар емес, ол табиғи құрамдастардың шығу тегі және өсетін аймағына өте үлкен мән бөлінеді. Бірақ ол сапасы және талғамы бойынша өте керемет иіс сулар. Пах. Жусан кетпейтін иістер ғой. Шіркін. Мощный. Сапасы жағынан тәмам. Екінші білінетін мәселе ол парфюм суы, туалет суы және одеколонды бір-бірінен ажырата білу. Өйткені иістің ұзақ сақталуы тікелей осыған байланысты. Көптеген жігіттер иіс суларын бір-бірімен салыстырып жатады. Мынаның иісі ұзақ тұрады, мынаныкі не очень деп, бірақ екі бөлек затты салыстырып жатқандарында хабарлары жоқ. Иіс сулар майлылығына қарай үш түрге бөлінеді. EDP парфюм суы, Eau de Parfum. Егер алып жатқан иіс суының қорапшасында осындай жазу болатын болса, ол парфюм суы. Бұл иіс суының құрамындағы хош иісті майлар концентраты 50%-ға дейін құрайды. Біліп қойыңыз, иіс суының құрамындағы майлар неғұрлым көп болса, иісі де соғұрлым ұзақ сақталады. EDT туалет суы. Қазақ тілі негізі француз тіліне ұқсайтын сияқты. Eau de Toilette бар ма? Жоқ, мынандай туалет суы емес, мынандай туалет суы. Негізі туалет суы деген терминді Наполеон ойлап тапқан. Қысқасы, қорапшаның үстінде осындай жазу көретін болсаңыз, бұл туалет суы. Туалет суының ерекшелігі оның құрамындағы хош иісті майлар тек 10%-ке дейін жетеді. Және бұндай иіс суларының иісі ұзақ сақталмайды. Ары кетсе 1-2 сағат. EDC одеколон. Егер де қорапшаның үстінде осындай жазуды көретін болсаңыз, бұл одеколон. Бұның құрамындағы майлар тек 4-5%-ды ғана құрайды. Сондықтан жігіттер, одеколонды үстілеріңіз сеуіп алып, свиданияға смело шығушы болмаңдар. Өйткені есіктен шыққан кезде иістен түк қалмайды. Бірінші, екінші мәселені біттік, кезек үшінші мәселеде. Өте маңызды бір мәселе. Иіс суын қайда және қанша себу керектігін білу. Иіс суын кез келген жерге себе берудің қажеті жоқ. Өйткені біріншіден иіс суы дұрыс ашылмау және сезілмеуі мүмкін. Екіншіден қымбатқа алған флаконыңызды үнемсіз қолданып ысырап етуіңіз әбден мүмкін. Иіс суларын дененің температурасы жоғары пульс орындарына себу керек. Өйткені температурасы жоғары жерде иіс
жақсы ашылады және ұзақ сақталады. Бірінші себілетін орын ол мойын пульс орны болып есептеледі. Иіс суын сепкен кезде мойынның алдыңғы жағынан емес, артқы жағынан сепкеніңіз дұрыс және абзал. Өйткені мына дерзкі кетіп бара жатқан кезде артыңыздағыларға өте жақсы сезіледі. Және иіс суының иісі мына мұрныңызға тақалып, жүрегіңізді айнытпайды. Екінші себілетін орын ол мына білегіңіз. Мына бір білегіңізге бір рет себесіз, екінші білегіңізбен бір рет тигізесіз. Болды. Оны ысқылау, езудің қажеті және пайдасы жоқ. Үшінші себілетін орын бәлкім білмеген боларсыз, ол мына сіздердің иықтарыңыз. Иық негізі температурасы жоғары орын болып есептеледі. Иықты сепкен кезде мына оң жақтағы, сол жақтағы алдыңыздағы адамдарға иіс жақсы сезіледі. Жігіттер, иіс суын сепкен кезде мына киімге, көйлекке, жейдеге себудің қажеті жоқ. Сепкен кезде денеге себу керек. Денеге сепкен кезде иіс жақсы сезіледі, жақсы ашылады, ұзақ сақталады. Ал енді жігіттер, бүгін біз иіс су қалай таңдау керек, қалай қолдану керек деген әңгімені көтердік. Егер бұл видео саған ұнаған және пайдалы болған болса, жігітше, по-братски мына жерде подписаться деген түймешені және жанындағы қоңыраушаға баса сал. Бүгінге айтарым осы, келесі кездескенше, салам алейкум. All eyes on me. All eyes on me. Жігітше, по-братски мына жерде подписаться деген түймешені және жанындағы колокольчик. Және жанындағы колокольчик.